Учаскелік полиция жобасы 1 ақпаннан басталды. Отырар КЗ сайтында жарияланған бастама арқылы қаладағы учаскелік пункттер мен онда жұмыс істейтін инспекторлар туралы толық мәліметті алуға болады. Порталда аймақтық тәртіп сақшының аты жөні ғана емес, мекенжайы және ұялы телефонның нөмірі көрсетіледі. Бұл бастаманы қалалық жергілікті полиция әкімшілігі бірден қолдады. Отырар КЗ сайты арқылы учаскелік полицейдің жұмысына баға бере аласыз. Жұмыс деңгейі төмен деп санасаңыз, оны да көрсетіңіз. Немесе көңіліңіз толса, жақсы баға бересіз. Негізінде бұл жобаның басты мақсаты қала тұрғындарына учаскелік полицейін таныстыру. Қабылдады 13-ші апордың, қабылдады. Учаскелік полиция инспекторы Талғат Боранбаевтың әрбір жұмыс күні таңғы сағат 8:30-да басталып, қас қарайғанға дейін тыным таппайды. Ал қарбалас күндері тәртіп сақшысы тәулік бойына жұмыс істеуге мәжбүр. Қызығынан көрі қиындығы көп салада жұмыс істеп жүргеніне 8 жыл болыпты. Учаскелік полиция болғандықтан Талғаттың күнделікті жұмысы аумағындағы тұрғындармен үнемі байланысып, әр қоңырауға жауап береді. Олардың барлығынан хабар болуы тиіс. Тиісінше шара қолдану керектігін де жақсы біледі. Жан жақты әр түрлі жағдайлар болады. Көбінесе отбасылық тұрмыстық жағдайлар жанжалдарға барамыз. Әкімшілік аумақ бойынша ұрлықтар көбейіп жатыр қазір. Оқиға басына барамыз. Жедел топ келгенше оқиға басында тұрамыз. Тәртіп сақшылары қызмет бабында күн сайын тұрмыстағы жағдайлар мен бұзақылық, кейде әкімшілік тәртіп бұзушылықтар да тіркейді. Шақыртуға бірден бару керек. Ең бастысы міндеттемелерде көрсетілгендей қала тұрғындарымен өзара іс-қимылды қажет ететін құқық бұзушылықтарын алдын алу керек. Енді осы жұмыстардың істелуіне отырар КЗ порталында атсалыспақ. Сіз учаскелік полицейіңізді үйден шықпай-ақ анықтай аласыз. Ол үшін ғаламтордың көмегімен отырар КЗ сайтына кіріңіз. Міне, сайттың алғашқы бетінде учаскелік полицей көмектесетін жобасы көрсетілген. Осыны апарып, тетікшені басыңыз. Міне, арнайы карта шықты. Осы картаның көмегімен сіз өзіңіздің мекенжайыңызды басыңыз. Міне, мекенжайыңызды басқаннан кейін сіздің учаскелік полицейіңіздің толық аты жөні және ұялы телефоны және мекенжайы көрсетілген. Бұған қоса тәртіп сақшысына айтар мәселеңіз немесе ұсынысыңыз болса, жазбаша түрде сайтта пікір қалдыра аласыз. Сіз жолданған мәселені жергілікті полиция қызметі өз қарауына алады. Бастамаға баға беру оңай әрине. Ол нәтижелі болу үшін әрбір тұрғын белсенді болып, полицей бәрін шешу керек деп емес, бірлесіп жұмыс істеуі тиіс. Лаура Нақпызы, Бауыржан Жүсіпов, Ербол Махашев, отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.